Украинаның ауыл шаруашылық саласы мемлекеттің көмегіне мұқташ. Осылай деген кәсіпкерлер Киевте арнайы баспасөз мәслихатын ұйымдастырды. Шаруалардың айтуынша, қазіргі елдегі жағдай салаға қосымша көмекті талап етеді. Бұған дейін тиімді бағдарлама болған, ендігі сол жалғасуы тиіс. Өтпеген жағдайда жаһандық азық-түлік нарығы тығырыққа тіреледі. Киевтегі тілшімізді тыңдайық. Украинада шаруалар үшін 5-7-9 бағдарламасы 2020 жылдан бері жұмыс істеді. Әрине, мұндай мүмкіндікті пайдаланып, заманауи және инновациялық техникаларды сатып алуға асыққандар көп болды. Ел бойынша 44 мыңнан астам шаруа несие рәсімдеген. Ал биылдан бастап қол жетімді бағдарлама тоқтатылды, бұл өз кезегінде шаруалар үшін соққы болғалы тұр. Зараз уже на весне. Басында несиесі бар шаруа үшін биыл ең үлкен екі проблема бар. Біріншісі, егін науқаны басталды, ал бізде қаржы жоқ. Бағдарлама ұзартылмаса, мемлекетке қарызды қалай қайтарамыз? Несие арқылы ғана қарыздың бір бөлігін қайтарып, бір бөлігіне егін егуді бастауымыз қажет емес пе? Қаржылық қиындықтар диқандарды ғана емес, Украинаның несие беруші банктерінде айналып өтпеді. Бір жыл бойы алуан түрлі кедергілерге ұшыраған ауыл шаруашылығының мол бөлігі банктерге несиені қайтара алмай отыр. Сондықтан оннан астам қаржылық ұйымы ұлттық банк пен үкіметтен дәл осы 5-7-9 бағдарламасын тоқтатуды сұраған. Мы разумеем, что немає коштів зараз. Мемлекет пен қаржы ұйымдарында басы артық ақша жоқ екен білеміз. Мол қаражат қорғанысқа құйылып жатқаны белгілі. Алайда билік бізді де түсінуге тырысса екен. Дихандарға көмек көрсетпесек, азық-түлік қауіпсіздігін кім қамтамасыз етеді? Көмек сұраған шаруалар, егер мемлекеттен қолдау болмаса, 5 миллион гектар жер игерілмей бос қалады деп отыр. Егер болжам шындыққа айналса, Украина өнімдері әлемдік экспортқа шықпайды. Бұл өз кезегінде жаһандық азық-түлік нарығына кері әсер етуі бек мүмкін. Аида Қыдырбай, Хабар 24, Киевтен.